Баршаңызға сәлем. Алтын алма каналына қош келдіңіздер. Біз бүгін мамықтай жұмсақ, дәмі тіл үйіретін булочки жасайтын боламыз. Видеоны соңына дейін көріп, лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен жылы сүтке ашытқаны салып, үстіне 3 шай қасық қантты қосамыз. Барлығын мұқият араластыру қажет. Апара жақсы көтерілу үшін ұнды міндетті түрде еліктен өткізіп қосамыз. Массамызды араластыру барысында кішкене ұнның түйіршіктері қалса, ештеңе етпейді. Енді осы массамызды жылы жерге 20 минутқа қоямыз. Осы уақытта бөлек ыдысқа қант, тұз, жұмыртқамызды салып араластырамыз. Бұл массаны миксерлеудің қажеті жоқ. Еріген сары майды құямыз және апараның 2 есе ұлғайғанын күтеміз. Апара осылай шамамен 2 есе үлкеюі қажет. Оны қасықпен жақсылап араластырып аламыз және жұмыртқалы массамызға қосамыз. Апара көтерілмей қалған жағдайда пешті ең төмен температурада қосып, қосымша 10-15 минут ұстауларыңызға болады. Біркелкі массаға ұнды бөліктерге бөліп және міндетті түрде еліктен өткізіп қосамыз. Сонда ғана біздің булочкиларымыз мамықтай жұмсақ болып көтеріледі. Бастапқыда қамырды қасықпен, кейін үстелге аунатып қолмен елей бастаймыз. Сіздің қамырыңызға берілген мөлшерден көп немесе аз ұн қажет болуы мүмкін. Бірақ қамыр жұмсақ болып қолға жабыспаған кезде ұнды қосуды тоқтатыңыз. 2 сағат өткеннен кейін қамырымыз өзінің көлемін 2 немесе 3 есе ұлғайтуы қажет. Оны үстелге аунатып, елеп аламыз және бірдей етіп бөліктерге бөлеміз. Мен оны көз шамасында жасаған болатынмын. Қаласаңыздар, булочкидің ортасына вареная сгущенка, тосап немесе басқа салманы қосуларыңызға болады. Ендігі кезекте қамырдың әр бөлігін видеода көрсетілгендей дөңгелетіп аламыз. Қамырдың осы бөлігінен 10-15 шақты булочки шығуы қажет. Булочкилардың бетін жауып, соңғы рет көтерілуге уақыт береміз. Осы уақытта булочкилардың бетіне себетін штрейзель ұнтағын жасаймыз. Ол үшін ұн, қант және сары майды қолымызбен еземіз және ұнтаққа айналдырамыз. Штрейзель ұнтағына жаңа ғана мұздатқыштан немесе тоңазытқыштан шыққан мұздай сары майды қолданған жөн. Булочкилардың бетін сүтпен немесе жұмыртқаның сары уызымен жағып шығамыз. Кейін олардың бетіне штрейзель ұнтағын молынан саламыз. Булочкиларды 180 градусқа дейін қызып тұрған пеште 30 минут шамасында пісіріп аламыз. Булочкидің ұнтағы қытырлақ, ортасы жұмсақ, ал дәмі болса тіл үйіреді. Сіздерге міндетті түрде жасауға кеңес беремін. Керемет рецептерді жіберіп алмас үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Комментарийларға пікірлеріңізді қалдырып, сұрақтарыңызды жаза кетіңіздер. Жауап беруге дайынмын. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Көріскенше.